Бәршеге қайырлы таң, құрметлі қадір бәлін тоң ақласпентлеріміз, әм көрермелеріміз алыстан жақынан қасымыздан тұрып күзет барушы халқымыз қалайсызлар. Бүгін қасиетті жұма, қасиетті жұма күні қандай ниетті еткен болсақ, ниетлерімізге, мұрат мақсатымызға Аллайдың өзі қолдап қуатлап жеткесін. Бұл жерде қазір тағы да біз бір нәрсені көрсетіп өтеміз. Хабарыңыз барса сондай. Жерде, мына жерде азық түлік ауқаты бар еді. Катекс базардан бірінші баратудан кірген кезде шеп тарапымызда осындай магазин бар еді. Білетін шығарсыздар, бір қаншама рет осы екі қиналған шаңырақтың финалды ойын бергенде де осы магазин қолдап-қуаттап өз үлесін қосып еді. Қазіргі уақытта да осындай қылып біраз азық ауқаттарымызды жинап, садақаны тарқатып жатырмыз, яғни тарқат басып жатырмыз. Аллаға шүкір, мына жерде әзір ярым қалта қиярды берген оптом магазин бар, аз онда бір айтып көрсетіп өтеміз. Картошка, пияз, кешір, капуста, гүріш, екі коробка алмасы бар, арзаластырылған қалда беріп жатыр. Мынаны да мінекей 50 000 сомға беріп жатыр мінекей. Бір ящик солайын ала ғой деді. Мына жерде помидор, қиярды арзаластырылған қалда беріп жатыр. Сонан кейін бұл жерде екінші магазин бар. Бұл жерде оптом екінші магазин. Жаңа ярым қалта несін берген, қиярын берген. Мынау бірінші баротта болатын болса оптом. Ана жерде екінші баротта бар оптом. Соның 10 жағыңызда баротадан кірген жағында сразу оңға бұрласаң баротадан кіресіз ала. Сол жерде де оптом магазиніміз бар. Ярым қалта қиярын беріп, осындай қылып садақаға есебінде садақасын шығарып, үлесін қосып жатырмын деген. Ярым қалта қиярын беріп отырмын деген. Көрдіңдер ме? Аллаға шүкір. Міне бәшесіне Алла разы болсын. Осы таксиге де рахмет деген. Неше сомен апарып бересіз десек, күйеуімнен шыққанымды бердіп отырмын деген. Бұл да бізді сол каналымызды көріп, Хожайлы қаласына шығарып салған ағамыздың бірі екен. Міне бәшеңізге осы сауаптыла сіздер жазыла берсін деп қаламыз әзілер. Болды ғой? Әй, берекетті амын.